Кеше ғана мәресіне жеткен мерейлі отбасы байқауына қатысып, елбасы қолынан автокөлік кілтін алған Мұқашевтер отбасы ауылына оралды. Ақмола облысы Аққол ауданы Өрнек ауылының тұрғындары оларды қуанышпен қарсы алды. Әулет ақсақалы Ешмұған Мұқашұлы мен жұбайы Қайныш Оразалықызы өмірлерін ұстаздық етуге арнаған жандар. Отағасы Ешмұған Мұқашев Ұлы Отан соғысының ардагері, даңқ орденімен және бірнеше медальдармен марапатталған. 1943 жылы Сталинград шайқасы кезінде жараланып, туған еліне қайтады. Жұбайы екеуі 8 баланы бағып-бағып өсірген. Бүгінде бейнетінің зейнетін көріп отырған мерейлі отбасы. Мерейлі отбасы болу үшін адамгершілік болу керек, жұмыскер, еңбекқор болу керек, үлкенді сыйлау білу керек, балаларды жақсы көру керек. Енді елімізге жұмыс істеу керек, еңбек жасау керек. Отан отбасынан басталады дейді. Енді сол отанымыз мықты болу үшін, күшті болу үшін отбасы да мықты болу керек.